Қарбыз фестивалі сұрты сары іші қызыл немесе сұрты жасыл іші сары қарбыздар осы фестивальдің көркі. Айтулы шара Павлодар облысының Лебяжі ауданында өтті. Еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейінгінің бәрі осында. Ел қатарлы қауын қарбыздың ондаған сұрпының дәмін тілшімізде татып айтты. Бұл фестиваль осымен екінші жыл қатарынан өтіп отыр. Дәстүрге айналған шараға Павлодар өңірінің жұрты биылда тайлы тұяғымен қалмай келді. Өйткені аймақтағы шаруалардың саудаға шығаратын қарбыздары көп жерде кездесе бермейді. Тіпті экзотикалық қауын қарбызды да осыннан көруге болады. Фарао, великан, ред кристалл аталатын қарбыздар фестивальдің шырайын шығарып тұр. Не уступает своему это. Соңғы 5 жылдан бері ерекшелігімен көзге түсіп келе жатқан қарбыз сұрпының бірі черный принц деп аталады. Біле білсеңіздер, қарбыздың бұл түрін бүкіл тымыды төңірегінде біз ғана өсіріп отырмыз. Өте дәмді қарбыз, Павлодар жұртының көңілінен шығып отыр. Және биыл біз алғаш рет Астананың көтерме сауда нарығына шықтық. Лебяжі ауданына егілген 1000 гектар қауын қарбыздың тең жартысы осы қайраттың шаруашылығына қарайды. Бұл қожалық қарбыздың 62 сұрпын өсірген. Биылғы жаңалығы Orange King. Қарбыздың бұл сұрпының дәмі тіл үйіреді. Биыл қожалық өз өнімдерін Ресейге экспорттаған. Екі аптаның ішінде 400 мың тонна қауын қарбыз көрші елге жіберілген. Бұл өте бір ерекше орын. Мұндай орын Қазақстанның басқа жерінде жоқ. Ресейдің тек Орынбор облысында сол Илецк деген жерде бар. Дәл осындай жаңағы табиғаты бәрі осыған ұқсап тұр. Өйткені жаңағы тұзды көлдері бар, топырағы жаңағы қара топырақ құмшауыт келетін. Жаңағы жер асты сулары жақын орналасқан. Сол себепті осы үш фактор жаңағы бір орыннан табылған кезде осындай бір ерекше бір жағдай туындайды. Мамандар қарбызға көп күтімнің керегі жоқ дейді. Тек арам шөптерден уақытында тазартып тұрса болғаны. Жауын шашынның көмегімен өсіп өнетін бұл қарбыздар таза экологиялық өнім саналады. Айырмашылығы біздің қауындар өте тәтті, дәмді. Өйткені біздің почвамыз өзі сол арбызға бейімделген құмды жер. Сондықтан да біздің қарбыз тәтті болады. Суарылмайды біздікі. Табиғаттың берген жаңбырымен, Алланың ризалығымен солай шығады қарбыз. Биыл бұл өңірде 9 шаруа қожалығы қарбыз өсірген. Мемлекет оларға егілген бақша дақылының әр гектарына 6000 теңгеден субсидия бөліпті. Фестивальдің арқасында міне 1200 гектар тоннадай келісімшарттар жасалды. 2-3 үлкен сауда орталықтарымен. Сондықтан мен ойлаймын, осының фестивальдің пайдасы ең мақсаты жаңағы өзіміздің өнімді шаруа қожалықтарға көмектесіп, жаңағы келісімшарттарға отыруға білсін, қай жерде өседі, көрсін деп осы шараны өткізіп отырғанымыз. Фестиваль соңында ең үлкен қарбыз да белгілі болды. Мына қарбыз фестивальдің рекордсмені салмағы 20 килограмм, 300 грамм. Нұрлат Успайлы, Арман Якубов, Алексей Омельницкий, Павлодар облысынан.